так сәлеметсіңдер ма балалар енді математикадан ұлттық бірыңғай тестінің 5050 деген өткендегі нұсқаның үшінші бөлігін соңғы бөлігін талдаймыз балалар бұл 26 шы есептен басталады біріншісі ол балалар нұсқау иә бұл нұсқау енді өздеріңе бұрыннан да таныс қой балалар нұсқауын оқымай ақ қояйық енді 26 алтыншы есепті шығарамыз иә балалар бізде ол үшін логарифмнің кейбір формуладарын еске түсірейік иә былай болады міне логарифм Лагрипні... логарифм Лагрипні... а негізді а дегенің ол бірге тең болады екіншісі логарифм мысалы а негізді б ның н дәрежесі дейтін болса оны н логарифм а негізді б деп жазуға болады вот мына логарифм астындағы өрнектің дәрежесін логарифмнің алдына шығаруға болады логарифм белгісінің алдына шығаруға болады иә сондықтан енді мына есепті шығарып көрейік иә логарифм екі қайтадан логарифм 2. Одан кейін логарифм 2 16. 16 дегенді жазамыз. 2-нің неше дәрежесі болады? 2-нің 2 дәрежесі 4, 8, 16. 2-нің 4 дәрежесі болады, ә? 2-нің 4 дәрежесі болады. Соңда мынаны бітіп жазуға болады. Логарифм 2, логарифм 2 міне жерге 4-ті логарифмнің алдына шығаруға болады бұлай қарай төрт деп сосын кейін логарифм екі екі деп мынау сонда бірге тең болады иә сонда е мын қайтадан мынандай болады 2, екі 2, екі төрт 2 екінің екі дәрежесі деп жазуға болады бұны ары қарай былай жазуға болады енді иә екі Ә, екі дәрежесі мынаның алдына келеді сонда логарифм екі де екі деп бұл тағы да бірге тең болады иә енді мынау сонда логарифм екі де екі қалады ол бізде бірге тең болады сонда бұл өрнектің мәні бір екен иә бізен бізде бүтеді өрнегінің мәні тиісті болатын аралықтар дейді бұл қай жерде болуға болады нөл мен үштің арасында болуға болады иә бір деген сан нөл мен үштің арасында болуға болады бір деген сан минус бір мен үштің арасында болуға болады минус бір мен үштің арасында болуға болады еще бір деген сан бір деген сан жи де болуға болады иә жи дегеніміз минус бірден плюс бірге дейін минус бірдің өзі кірмейді жай жақшы болғандықтан плюс бірден кейін тік жақша значит бірдің өзі кіреді дегенсөз сондықтан g болуға болады осындай үш жауабы бар деген иә вот осылай келесі есеп жиырма жетінші есепті көреміз Бұл жиырма жетінші теңдеудің түрлерінің қосындысына тең бола алатын барлық мәндерді көрсетіңіз дейді теңдеудің түбірлерінің қосындысына тең бола алады ең алдымен теңдеудің түбірін табу керек иә бұл да логарифмге берілген есеп сондықтан мынаны былай жазуға болады логарифм үштен бір негізді бірінші жағын қалтырып қояйық иә сол жағын логарифм логарифм үштен бір негізді жақшаның ішінде икс квадрат қосылған сегіз икс тең болады мынаны бүйтіп жазуға болады минус екі мына жерде логарифм үштен бірден үштен бір деп бүйтіп жазуға болады өйткені үштен бірден үштен бір деген бірге тең ғой сонда минус екі бола береді иә мынау енді мынаның дәрежесіне барады сонда логарифм үштен бірден 2 квадрат қосылған 8x. Мұна енді оның дәрежесінде барады, минус 2. То есті мұна біп жазығы олады логарифм. 3-тен 1-ден, 3-тен 1-дің минус 2 дәрежесі деп. Немесе бұл логарифм. 3-тен 1, 2x квадрат қосылған 8x тең мынау минус дәреже деген үштен бір болса ол просто үштің квадраты болады дегс иә үштен үштің квадраты болады деген ғой сондықтан үштің квадраты тоғыз болады иә үштің квадраты тоғыз болады сонда бүйтіп жазуға болады логарифм үштен бірден тоғыз деп жазуға болады иә олай болатын болса мына логорифмтің өзі тең болатын логарифм астындағы функциялар да тең болады де сонда икс квадрат қосылған 8 тең тоғызға тоғызды енді бер жағына шығарамыз сонда 2-с квадрат қосылған сегіз с азайтылған тоғыз тең 0, енді осыдан икс бір икс екіні табамыз минус сегіз плюс минус алпыс төрт плюс төрт отыз алты болады бөлеміз екіге да сонда мынау минус сегіз плюс минус жүзден 10 деген түбір шығады он бөлінген екі сонда бізде икс бір тең болады минус тоғыз болады да а икс екі тең болады бір болады просто да енді осы екеуінің тең болатын тең бола алатын барлық мәндерін көрсетіңіз дейді теңдеудің түбірлерінің қосындысына теңдеудің түбірлерінің қосындысы деген x1 мен X2, x2-нің қосындысы дегеніміз ол минус 9 қосылған 1 тең болады. Ол минус 8 деген сан болады. Я? Енді минус 8 қанды қайсы? Минус 8 дегеніміз 64 болға болады. Минус түбір 64 и 3, минус 8 болады. Дегенсі F, H деген екі жоғап болады. Так, келесі 28-ді көрейік. так екі сен сандар жұбы ана ұқсаған теңдеулер жүйесінің шешімі болса екі сен минус игрен өрнегінің сан мәні тиісті болатын барлық ә, аралықтарды көрсетіңіз дейді ну бірінші шешу керек ананы просто иә теңдеуді шешу керек теңдеулер жүйесін енді байқасақ мына жерде ұқсас болып тұр иә түбір былай белгілейік біз қосымша белгісіздер кіргізейік жаңағы түбір астында 2 -с қосылған екі дегенді дабайта а деп белгілейік да сосын кейін түбір астында минус екі дегенді б деп белгілейік былай қарай б деп а б сонда а қосылған б тең сегізге тең болады да екіншісінде а көбейтілген б ол тең 15 беске тең болады сонда осындай бір теңдеулер жүйесі шықты, я? Теңдеулер жүйесі шықты. Енді үстінен, ну да пүстім аң табайық, я? Үстінен аң табатын бұсақ, а тең болады, 8 минус б болады, оны астына қоямыз аның орнына. 8 минус б, көбейтілген б, тең 15 болады. Бұдан 8 b бұ, азайтылған б квадрат, азайтылған 15, тең 0 болады екі жағын бірдей минус бірмен көбейтетін болсаң б квадрат азайтылған сегіз б қосылған 15 бес тең ноль осыдан б бір б екін табайық да б бір б екін тапсақ плюс сегіз плюс минус түбір сегіз сегізг алпыс төрт азайтасың алпыс он бес пен төртті көбейтсең алпыс болады бұдан сонда төрт одан екі деген түбір шығады иә сонда 8 плюс минус 2, бөлеміз екіге бұдан b бір тең болады беске тең болады B2 тең болады алты үшке тең болады ә, Осында 2 жауап шығады иә енді б бір давайте B1 бір үштен бастайық B1 ба, бір ке тең болса B1 ә, бір ке тең болатын болса түбір асында, игрек минус екінің үшке тең сөз ғой екі жағын квадраттаймыз игрек минус екі тең болады тоғызға бұдан игрек тең 11 болады ғой деймін иә игрек тең он бір болады екен он бір игрек тең он болады егер б ға үшті берсек б дегеніміз да бізде игрек минус екі ғой екі жағын бірдей квадраттайсың тоғыз он бір 11 он <күйін> бір болатын болса икс ә, бізде неменеге тең еді икс енді аға тең ғой икс аға тең то а біріміз бізден нешеге тең болды а бір мына жерде б бір беске тең болатын болса а бір дегеніміз одан ә, а бір үшке тең болады а бір үшке тең болады да өйткені мынаған қоямыз ғой міне Ә, бұның ның орнына үшті қойсаң а екі бес болады де иә а екі бес болады сонда егер біз немене былай істесек иә а біріміз бізде б бір беске б бір үшке тең болғанда б бір б бір үшке емес біз б бір бес деп алыппыз ғой жаңа иә ладно б екі деп қояйықшы давайте б екі үшке тең болғанда ә, а екі беске тең а екі беске тең а екі беске тең а екі беске тең болатын болса түбір астында икс плюс екі тең болады беске тең болады екі жағын бірдей квадраттаймыз икс қосылған екі тең жиырма бес болады бұдан икс тең жиырма үш деген жауап шығады ғой деймін иә деген жауап шығады так жиырма деген жауап шығады иә енді келесі б бір б бір бізде нешеге тең б бір беске тең б бір беске тең болатын болса а бір үшке тең ғой а бір үшке тең болады сонда түбір астында игрек минус екің тең бес болатын болса, жиырма бес болады да так беске тең болатын болса ол y 2 тең 25 бұдан y 27 болады так енді 2 плюс 2 2 плюс 2 2 плюс 2, 2, 2 тең 3 болатын болса бұл жерден 2 плюс 2 тең 9 болады да? 2, плюс 2, 2, тең тоғыз болады 2 ті табатын болсақ икс болады 7 болады сонда мына құсаған бір мән шығады екен и мұна құсаған бір мән шығады екен осылардың барлығы мән бола ама ма көрейік болды иә игре тең болады 11-ден 2-ге түссең 3, x-тің 23-ке тең 23, болады. 23, Екеуі жауап болады. Э, мен жерінде x-тің 25 5 болады. Анау 11 9 3 болады. 15 болды. Мынау да орындалады. Мынау да орындалады екен, иә. Тәк, енді бізде қайтеді болады. Ә, бізде айтады 2, нен игрек енді дейді икс нен игрек азайтамыз біріншісі 2, жиырма үш болады одан игрек он бірді алсаң ол неше болады ол бізде болады он ә, екі болады он деген бір сан бар да одан кейін икс жеті болатын болса одан азайтамыз игрек жиырма жетіні ол бізде минус жиырма деген сан болады Сонда минус 20, минус а, плюс 12 деген сан бар екен ғой. Минус 20, плюс 12. Минус 20. Минус 20 деген мұнда бар мүне. Межерде минус 20 бар е. Бар. И плюс 12 деген сан қайда бар. Мене 10 мен 34-тің арасында бар қой аралық сонда а ж деген екі жауап шығады екен иә а ж деген екі жауап шығады екен теперь жиырма тоғызыншыжиырма тоғызыншы есеп жиырма тоғызыншы есепте битеді екі құрылысшы сырлау жұмыстарын бірлесіп он сағатта аяқтайды егер осы жұмысты олар жекелеп орындайтын болса онда біріншісі екіншісіне қарағанда жұмысты екесе жылдам орындайды әр құрылысшы берілген сырлау жұмысын жекелеп қанша сағатта орындап бітіретіндігін табыңыз дейді иә енді біріншінің атқару жылдамдығы жұмыстың атқару жұмысты а деп қояйық как біз осындай жұмыстың көлемі немесе массасы бола ма әйтеуір жұмыстың біз а деп белгілейік жұмысты а деп белгілейтін болсаң бірінші жұмысшының бірінші жұмысшының ә, жұмысты атқару жылдамдығы атқару жылдамдығы жылдамдығы ол а бөлінген ә, X болады бұл x уақыты болады x уақытта бітіреді екінші жұмысшының атқару жылдамдығы бұл аны бөлеміз игрекке то есть бұл сонда былай деңіз иксі біріншінің уақыты да бірінші жалғыз өзі қанша уақытта бітіреді а игрегі бұл екіншінің уақыты екінші жалғыз өзі осы а деген жұмысты қанша уақытта бітіреді біздің соны табуымыз керек қой бізге сол X пен игректі табуымыз керек. Біз, да? енді қараймыз осы а деген жұмысты екеуі бірігіп істейтін болса деген сіз, олардың өнімділігі жұмыс өнімділігін қосылады деген сіз. иә а бөлінген икс қосылған а бөлінген Y. да тең болады бізде 10 сағатта бітіреді екен олар мынаның ортақ бөлімі икс ол бізде қайтеді икс x y ол бірінші бөлшек екінші бөлшек ауысып түседі десе ол бізде былай болады иә үстінде икс y, y болады астында ә, а жақшаны сыртына шығарып қоямыз мынау да аға көбейтіледі аны жақшаны сыртына шығарсақ анаған екіліктен анаған иктен y қосылған x болады тең он болады да адар кетеді енді үшше мынандай бірдеме бар егер осы жұмысты олар жекелеп орындайтын болса онда біріншісі екіншісіне қарағанда жұмысты екесе есе жылдам орындайды дейді біріншісі то есть ис екес, игректен екі есе кіші деңіз икс екес, игректен екі есе кіші екіншісіне қарағанда жылдам орындайды жылдам деген өнімділігі ғой жылдам так <coughs> былай дейді егер осы жұмысты олар жекелеп орындайтын болса онда біріншісі екіншісіне қарағанда екі есе жылдам то есть біріншісінің уақыты екіншіден екі есе аз деген сөз аз уақыт кетсе ол жылдам орындайды деген сөз ғой сонда бізде икс игрек бөлінген екіге тең болады немесе бұдан игрек тең екі икс ке тең болады иә енді орнына қойып көрейік игрек тең екі икс сонда мына жерде екі икс көбейтілген икс астында игрек тең екі икс болса үш икс болады тең он болады иә бір икс пен икс кетеді сонда мынау отыз бөлінген екі икс тең болады отыз осыдан икс тең бізде он бес болады иx тең он бес тең екі x қой Y тең отыз болады X 15 беске тең 30 отызға тең аш деген сөз 30-ын есепті шығарып көрейік иә шығарып көрейік шығарайық так міне да? бүтеді графикке 8 функция үшін g от икс үлкен және тең теңсіздігінің шешімдері бола алатын барлық жауаптарды көрсетіңдер дейді біз осында енді X Қандай мәнде игрек қандай мәнге тең болатын бір нүктені табайық иә вот икс нөлге тең болған немесе икс екіге тең болғанда мына жерде байқаймыз да икс икс екіге тең болғанда міне игрек нешеге тең игрек нөлге тең ғой икс екіге тең болғанда игрек нөлге тең болып тұр иә енді мына теңдеуге апарып қоямыз сонда икстің орнына екіні қоямыз игректің орнына нольді қоямыз 0 а, x-тің орнына 2-ні қоямыз, бұлай қарай да. Екі жағын бірдей квадраттаймыз, сонда 0 тең болады a 2 болады. Бұдан бізде а тең 2 болады дейміз. Енді теңдеуді жазатын болсақ, g at x дегеніміз ол бізде түбірасында 2 x болады да. Минус болады. Бұл сосын бізде 0-ден 3-ден үлкен және тең болады екі жағын бірдей квадраттасақ екі минус 2, -2 үлкен және тең тоғыз болады бұдан минус 2 үлкен және тең жеті болады немесе бұдан икс кіші және тең минус жеті болады икс кіші және тең минус жеті болады сонда бұл не дегңіз бұл икс жатады ә, минус шексіздіктен минус жетіге дейін, дейін 7 жетінің өзі кіреді сонда қайсысы сол жауаптар міне е болады да минус 7 жетіге дейін, дейін сосын кейін үші G болады минус шекістіктен минус жетіге тік жақша тұратын. вот осындай боладыиә так тепірь отыз бірінші есепті көрейік вот 31-ші есепте мынау ақсағанда. да мына жер кжер шығарайық бүтіп вот так теңдеулер жүйесін тек, чештейді. косинус қосылған синус иек тең бірге тең игрек минус и тең болады пи бөлінген екке тең деген осындай тригенометиалық теңдеулер шешу керек иә так ең екінші теңдеуден астындағы теңдеуден енді игректі табамыз біз е? астындағы теңдеуден игректі табатын болсақ сонда ол былай болады иек тең болады пи бөлінген екі қосылған икс болады енді бірінші теңдеуге апарып қоямыз сонда косинус икс қосылған синус игректің орнына мынаны қоямыз да синус игректің орнына қоямыз пи бөлінген екі қосылған икс тең бірге тең так егер пи бөлінген екі дейтітін болсақ келтірілген формула бойынша бұл косинус ауысады пи бөлінген екі дегеніміз бірінші ширектік оған иксті қоссаң екінші ширектік синус екінші ширектікте плюске тең да Аз, значит онда мынау немере болады косинус x болады иә просто косинус x болады mm -hmm. сонда бұл косинус x қосылған косинус x косинус иxс тең бірге тең немесе бұл екі косинус икс тең бірге тең немесе косинус икс бізде екіден бірге тең иә бұдан жаңағ косинусвот косинус, икіз, косинус ә, альпа тең а дейтін болса бізде альпаны қайтт косинус иxс тең а дейтін болса бізде иксті былай тең плюс минус ар косинус ар косинус а ә, қосылған екі пи н бұл косинустың периоды да екі пи н енді осыны қайтеміз енді арк арк косинус екіден бір дегеніміз ол косинус немене бұл жерде икс бізде неше болады екіден бір косинус алпыс градуса екіден бірге тең немесе ол пи бөлінген үш болады деген сөз иә пи бөлінген үш сондан жауабын жазып көреміз біріншісі былай болады деген иxс тең болады плюс пи бөлінген үш пи бөлінген үш қосылған екі пи н деген бар да пи бөлінген үш қосылған екі пи н енді осыған сәйкес келетін игректі тапсақ игрек тең ол қалай пи бөлінген екі мынаған апарып қоямыз ғой мына жерд мына бөлігіне қосылған сосын кейін пи бөлінген үш қосылған екі пи эн бұдан сонда мін ортақ бөлім алты мынаған үштен анаған екіден алтыдан бес болады да алтыдан бес алтыдан бес пи қосылған екі пи эн болады немесе мына жерде игрегін тапсақ ол алтыдан ә, бес пи қосылған 2 пи ең болады. Бұл бірінші жауабы да. Екінші жауабы минус пен алатын босақ. Минус пен алатын босақ, 2-сі тен минус пи бөлінген 3 қосылған 2 пи ең болады. Осыдан иңірік табатын болсаң, иңірік тең, жаңағы пи бөлінген 2 азайтылған пи бөлінген үш қосылған екі пи эн деп ортақ бөлімі алты мынаған үштен анаған бір келеді 3-тен екі үштен екіні алсаң бір қалады сонда алтыдан бір пи алтыдан бір пи қосылған екі пи болады да сонда X мынандай болғанда y тең болады 6-дан 1 пи қосылған 2 пи н екінші жауап мұнау болады дейді. сонда бұлда жауаптар қай қай жерде бар е дегенде бар да е дегенде жауап бар біріншісіне сәйкес келеді да не одан кейінгісі ф деген жауап болады екіншісіне сәйкес келеді дейді.

ие 5 бес синус жақшан ішінде пи бөлінген үш минус екі икс бөлінген жеті функциясына сәйкес барлық дұрыс тұжырымдарды көрсетіңіз дейді бірінші дұрыс тұжырымдарды көрсету керек иә біріншісі біріншісі периодын табуға болады периоды бізде мынандай формуламен анықталады вот период т т тең екі пи ді вот бөлеміз жаңағы жетіден екі икстің алдында тұрған санға бөлеміз жетіден екіге бөлеміз сонда мынау жеті пи болады иә период жеті пи болады деген вот бірінші мына жауап болады екінші видимо ол оның туындысы болады вот да пять икстің туындысы болса ә... қайсысы болады жаңағы оннан жеті ә, ә, былай ғой міне туынды табатын болсаң мынау он бөлінген жеті күрделі функция болғандықтан минус одан кейін ә, синустың туындысы косинус болады деген сөз то есть мынау болады д болады міне туындысы сонда игрек штрих деген ә, ең алдымен мынаның туындысы синустың туындысы косинус болады да косинус жаңа жақшаның ішінде үштен пи азайтылған жетіден екі икс болады ғой екінші мына жетіден екі икстің туындысын тапсақ ол ә, жаңағы минус жетіден он болады иә өйткені мынаның алдында бес бар ғой сонда минус жетіден он болды жетіден он косинус вот өрнек да болады так үшіншісі енді мәндерінің облысы дейді мәндерінің облысы вообще мына синус функциясының мәндері ол минус бірден плюс бірге дейін ғой синус жаңағы қандай да бір альпа дегенің ол жаңағы минус бірден плюс бір аралығында болады ал мен жерде бізді алдын пен көбейтіп тұрса вот мысалы бес синус жаңағы альпа деген болса онда ол бестен 5 дейін иә бестен беске дейін минус бестен плюс беске дейін ол значит F болады иә вот осындай үшеу так одан кейін 33. Абысы үшпұрышының асы қабырғасының бойынан ад мен дс ның қатынасы үш шартын қанағаттандыратын д нүктесі алынған егер абыды үшпұрышының ауданы 7,5 см оннан сантиметр квадрат болса онда бсд үшпұрышының ауданын тап деген Я, yeah? бсд шбұрышың ауданын тап деген. ну ең әлімен үшбұрышты сызайық условно бір үшбұрыш сызайық беткенде, а б с деген а б с деген үшбұрыш сызамыз сосын кейін а с қабырғасын а д д с деген дейді бір жағы екі бір жағы үш вот мына жерде мысалы мына жерде д деген мен. мына жағы ә, екі деген қатынаспен мына жағы үш деген қатынаспен осындай д нүктесін белгілегенб иә д нүктесін мына жағын икс деп қояйықшы екі икс мына жағы үш икс болсын да а ба, да екі икс сонда бізде бізде а д екі икс болады д с үш икс болады да д с бізде үш икс болады егер а б д үшбұрышының ауданы дейді а б деп отырған мына міне а б д а б д с үшбұрыш а Б, д ның ауданы ол бізде жеті бүтін оннан бес сантиметр квадрат дейді так енді бұл үшбұрыштың ауданы дегеніміз немене табанын а д ны, ол табанына түсірген биіктік арқылы көбейтеміз биіктікке мынау биіктік болсын да мынау тоқсан градус мынау аш деген биіктік болсын сонда с а Б, д ның ауданы ол бізде адыны ашқа көбейтіп адыны көбейтеміз ашқа бөлеміз екке. Ады бізде нешеге тең екі екіс көбейтесің ашқа бөлесің екке. сонда бұл екіс көбейтілген аш болады иә Абады. Екіс көбейтілген аш болады иә бұл сонда бізде жеті бүтін оннан беске тең болып тұр ғой иә үшбұрыш а ауданы бізде жеті бүтін оннан беске тең сонда жеті бүтін оннан бес тең болады икс аш бұдан енді нені Нен табамыз онда басыды үшбұрышының ауданын табу керек иә бсд үшбұрышының ауданын тап дейді так мынандай болды бізде иә енді б в ба, с д басада, всд үшбұрыш б с д ның ауданын табайық с үшбұрыш б сд вс д дегеніміз д с ны көбейтеміз ашқа д с ны ашқа көбейтіп екіге бөлеміз д с дегеніміз бізде үш икске тең да үш x ке тең а ашқа тең бөлеміз екіге енді осыдан біз былай істейік міне иxс көбейтілген аштың орнына мысалы міне икс көбейтілген аштың орнына жеті бүтін оннан бесті қоямыз сонда с б с д мына жерінде екіден үш тұра береді көбейтеміз жеті бүтін оннан беске да Неше болады сонда бізде бұл он бір бүтін жүзден жиырма бес болады он бір бүтін жүзден жиырма сантиметр квадрат болады екен он бір бүтін жүзден сантиметр квадрат ол G болады иә теперь отыз төртінші есебін көрейік иә отыз отыз төртінші сызықтармен шектелген және боялған фигураның ауданын тап дейді Сызық, сызықтармен шектелген дейді так бірінші парабаланың теңдеуін жазайық бізде парабаланың теңдеуі қандай болады дейді. бізде мынандай болады иә вот Бо, y тең X квадрат деп тұрса парабала ол бүйтіп жоғары қараған ұм, координаттар басынан басталған міне жерден мынау сонда ик тең икс квадрат болады ал енді мінде былай болып тұр міне ә, тармағы төмен қарайтын болса X квадраттың алдында минус келеді ол ясное дело да бізде мынау вот координаттың басы мына жерде тұр ғой деген біз. ол бізде координаттың басы минус бірге қарай орнаысқан значит ол икс қосылған бір болады дег сонда қосылған бірдің квадраты болады ол сонда минус бірге қарай орын ауысады координаттың басы деген сөз иә сосын кейін осының квадраты болады Үші бізде ол жаңағы игрекке төрт қосылады өйткені координа парабаланың төбесі мына икс өсінен төрт санға то есть немесе игрегі төртке тең болып тұр сонда ол қосылған төрт болады ден осындай функция боладын и мұның үші алды минус таңбалы болады өйткені ол бізде парабаланың тармағы төмен қарап тұр ғой вот игрк осындай болады міне икс қосылған бір десе минус бірге қарай былай қарай жылжиды парабола. сосын кейін ол плюс төрт деп тұрғандықтан плюс төрт саған көтеріледі парабала и еще жаңағы ә, минус таңба болғандықтан ол аударылып түседі сонда бірінші бүйтіп тұр мына условно белгілейтін болсақ ең алдымен бүткен парабола болады бұл y тең X квадрат болады да ә, одан кейін екіншіміз ол жаңағы былай болады міне ә, міне жерде жаңа минус бір деген сан бар Парабола теперь былай қарай ау, орын ауыстырады бүйтіп иә бұл жерде бұл y тең y тең X минус бірдің плюс бірдің квадраты болады өйткені плюс болатын болса минуске қарай орын ауысады иә одан кейін енді осыған былай істейміз бот енді ол төрт деген единицаға жоғары көтеріледі мына жерде минус бір болатын болса енді ол төрт деген единицаға мысалы мына жер төрт болатын болса ол осыған жоғары көтеріледі бүтіп міне мынау сонда игрк тең 2 плюс 1 квадраты қосылған 4 дегенсі. Енді олардың бәрліғым алдына минус таң барын шығарсаң, оның бәрліғы бүйтіп төмен қарап түсеттіңіз. Бұл айғарымен. Мен жерде минус 1 деген ағды. Мен жерде 4 бүйткен. Енді парабола бүйтіп төмен қарап түсет бүйтіп мені. Бұл сонда ол мұнандай болады дегенсі. Игерек минус икс қосылған бірдің квадраты қосылған төрт болады вот осындай болып шықты міне иә так мынау сонда бүткен парабаланың енді боялған жері деген сөз икс минус екіден бастап бірге дейін деген сонда икс жаңағы минус екіден бастап минус екіден бастап бірге дейінгі мәндердің арасында деген сөзк иә осының арасында болу керек сосын оны интегра болады иә сонда бізде осының мынау инес yes, дегеніміз сонда боялған фигураның ауданы ол интеграл да функциямыз қандай болады функциямыз мынандай болады минус ә, икс қосылған бірдің квадраты қосылған төрт тік жақшаны табамыз дельта икс ол минус екіден минус екіден бірге дейін болады так осылай шығарамыз иә yeah? так осылардың барлығын бүйтіп есептеп есептеп келгенде ну давайте енді былай есептейік иә yeah? мынаны біріктірейік вот былай қарай біріктіретін болсақ ол былай болады екен yeah? иә интеграл ұм, минус екіден бірге дейін анау икс квадрат минус болады алды минус икс квадрат плюс екі икс деген минус екі икс плюс бір деген минус плюс бір ә, анамен мына ә, жақта мынау плюс бір төртті қосатын болсаң не болып кетті x квадрат минус екі икс қосылған үш болады ғой x квадрат міне мынау мына жерде минус тұрады екен мына жерде иә мына жерде минус тұрады өйткені мына минус жақса те мынаның алдында тұрады ғой мына жерде мынау минус тұрады минус емес ол жақшаның сыртында плюс болып тұрады бүтіп мін Тіп, мен жерде жақша жоқ деген сөз то есті бүйтіп жазу керек міне минус мынаның алдында тұрады бүйтіп қайта жазайыны а балдар сосын менің мойнымда еще бір есеп бар иә ба менің бойымда бір есеп бар өткен жолғыдан да мынанды бүйтіп өшіріп тастайықшы мына жерде немене болады дегенде бізде былай болады иә мынау мынау бізде сонда бүтіп тұрады міне ә, мына жердегіміз сонда бізде игрек тең минус икс қосылған бірдің квадраты қосылған төрт болады ғой елки қосылған төрт болады мына жерде сонда мына жерде минус икс квада икс қосылған бірдің квадраты қосылған төрт сосын кейін дельта x деп былай тұру керек міне бүйтіп сонда мынау бізде немене болады с квадрат минус екі с минус бір қосылған төрт сосын кейін дельта X болады да дельта x болады немесе мынау интеграл минус екіден бірге дейін минус 2x квадрат азайтылған 2x қосылған 3 дельта x болады бұлай қарай. Дельта x болады. Енді сандарды жазып көреміз, да? Бірінші бірмен жазайық сонда. Бірмен жазатын бұсақ, бізде бұлай болады. Минус 3-тен 1, ә, минус 1 қосылған 3, одан кейін азайтылған үштен 8, азайтылған төрт азайтылған алты бұл жаңа минус екіні минус таңбамен қойғанда минус екіні бұдан сонда бізде не шығады дегенде екі азайтылған үштен бір азайтылған үштен сегіз қосылған он тең болады мына жерде сонда екі азайтылған үш қосылған он тең болады тоғыз деген сан шықты сонда жауабы тоғыз болады екен мынау просто жаңа интегралдарды тапқаның ғой мынау иә мынадан интеграл табатын болсаң мынау ә, немене болады икс куб бөлінген үш болады иә сонда мынау минус ә, икс куб бөлінген үш болады мынау азайтылған екі икс квадрат бөлінген екі болады ә, мынау қосылған жаңаға ә, үш икс болады иә бүткен үш икс болады енді осыдан жаңағына былай істейік міне мына жерде минус екіден плюс бір мына өрнекке ең алдымен бірді қойып аламыз ол мынау да міне бірді қойдық ә, одан кейін минус таңбалы одан кейін бұл жақшаның ішіндегі өрнекке икстің орнына минус екіні қойдық сосын кейін жақшаны ашып ұқсастарын біріктік, сонда тоғызды деген жауап шығады екен иә так бұл осындай объемный болған болмаса бұл жаңа көшірген есте болу керек иә вот көшірген есте болу керек міне қалай қарай көшірдік бір қайта бір айтып шығайын иә мысалы бірінші вот ик тең квадрат деген ол биткен парабла координат өсінің басынан басталады тармағы жоғары қарайд одан кейін икс қосылған бір дегенің ол жаңағы қосылған бір болатын болса минус бірге қарай жылжиды бер қарай вот міне басы мында тұр ғой міне иә минус бірге қарай жылжиды одан кейін біз қайткенбіз одан кейін оны жаңаға жоғары қарай көтердік иә плюс төрт деп жоғары қарай көтердік одан кейін ә, оны жаңаға парабаланы дәл осы жерде тұрған жерінен Ә, тармағын төмен қарай түсіретін болсақ онда мына жақшаның алдына минус дегенді қоямыз тармағы төмен қарай түседі сосын енді осыдан жаңағы интеграл табамыз интеграл дегенде бірақ мына минус екіден бірге ә, дейінгі минус екіден бірге дейіні сонда бірде бірді қойған мәнінен минус екіі қойған мәнін азайтамыз иә оны өздерің білесіңдер ғой так келесісі келесісі бізде 35-ші есеп бұл бізде соңғы есеп жаңа бір есепті дегенде мен бойында бір есеп бар дегенді айттым я. мен долженмын сендерге бір есеппен да так осы есепті шығарып көрейік вот былай қарай қай жерге де жазуға болады бұл өйткені үлкендеу есеп болады иә бұны ең алдымен бүйтіп сызу керек с а да, пирамиданың табаны а да тік төртбұрыш табаны тік төртбұрыш болады ну табан тік төртбұрышты сызайық примерно иә табаны міне тік төртбұрыш болсын енді тік төртбұрыш дегенде ол жанынан қарағанда параллеограмм болып тұрады ғой бүйткен да бүйткен тік төртбұрыш мына жері а б с д мынау а мынау б мынау с мынау д сосын кейін тік төртбұрыш с а қыры а б с жазығына перпендикуляр дейді ол былай қарай перпендикуляр жаңағы с деген нүкте мына жерде болса бүткен ол мынаған биткен перпендикуляр міне вот так мынау ес сосын кейін мынадарды енді төбелермен қосамыз ғой бүйтіп міне біреу былай қарай қосылады бүйтіп да мынау былай қарай қосылады бүйтіп міне мынау бүйткен б төбесіне ал мынау былай қарай қосылады барлығы біреудің бойына кетіп қалатын болды иә ну кішкене былай қарай сызайын енді кіриә бұл д ны қосатыны енді сонда бізде тік десе мынау мынаған бүйткен тіктөртбұрыштың диагоналын жүргізетін болсақ бетіп, да осының арасындағы бұрыш 90 градус деген сөз мынау 90 градус болады тік бұрыш деп тұр ғой енді сұсыңен бізде бетіп айтады Асы 15 он беске тең осы асы 15 он тең асы деп отырғаным мынау 15 кетен, дысы 12 кетен, мынау 12 кетен, мынау 15 кетен. Ә... Сосынгей мұнан дейін әрсі айтады үші. Бұрыш S, D, A дейді. S, D, A деген. Мұна бер жағындағы, бер жағындағы тік бұрыш түш бұрыш е. Тік бұрыш түш бұрыштың S, D, A а... мұнау алпыс кіратыс. Мұнау алпыс кіратыс осындай дейді енді бізге нені тап дейді бірінші эс а қырды тау керек ес аны тау керек ес а деген мынау ғой міне с а қырды тау керек екінші пирамиданың көлемін тау керек осы пирамиданың көлемін табуымыз керек бірінші эс а қырды тау үшін біз қалай істейміз а д ны тауып алуымыз керек иә а д дегеніміз бізде а д ол мына астындағы үшбұрыштан алып қарайтын болсақ үшбұрыш а с д ны үшбұрыш а с д деген үшбұрыштан алып қарасақ міне а с д бұл тікбұрышты үшбұрыш қой мына д бұрышы тоқсан градус дегн сонда а д дегеніміз а с ның квадратынан а с ның квадратынан азайтамыз д с ның квадратын азайтамыз да а с ның квадраты бізде он бестің квадраты азайтамыз д с дегеніміз бізде 12 екінің квадраты екі жүз жиырма бестен жүз қырық төртті алсақ ә, бізде ол нешеу шығады тоғыз деген сан шығады екен ғой сексен бір иә екі жүз жиырма бестен жүз қырық төртті аламыз сексен деген шығады а д тоғызға тең бізге енді а ның енді үшбұрыш мынаны табамыз вот бұрыш үм, ас а с д ны алайық а үшбұрыш а с д алатын болсақ бұл жерде бұрыш а с д бұрыш а с д ол отыз градус И бұл жерде бұрыш с а д тоқсан градус енді ол бізге берілген ғой с д а ес д алпыс градус иә алпыс градус мынау онысыс үсті тоқсан градус о бұрыш с а д с а д бізде тоқсан градус мынау отыз градус қайдан шыққаны белгілі ғой өйткені жүз сексеннен тоқсан мен алпыстың қосындысын азайтамыз ғой жүз елуді сонда отыз градус шығады да енді осыдан қатынас жазайық вот жаңағы адының, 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 асыға а еске қатынасы ад ның а еске қатынасы ол тангенс отыз градус болады тангенс отыз градус бұдан сонда а дегеніміз бізде нешеге тең а ада, ад Адын ада, ада. таптық қой бізде тоғыз а e, с дегеніміз бар ма бізде а сі табуымыз керек иә а с деген пирамиданың биіктігі ғой тангенс отыз градуста бізде бір бөлінген түбір астында үш болады иә бір бөлінген түбір астында үш болады сонда а дегеніміз ол тоғыз көбейтілген түбір астында үш деген сан шығады тоғыз көбейтілген түбір астында так бізде вот тап деді ғой жаңа а әс, тап дедік біз таптық міне тоғыз көбейтілген түбір астында ол жауап эf болады да Еп болады енді пирамиданың көлемін табамыз так көлемін тапсақ көлем тең болады үштен бір с табанының ауданын биіктікпен көбейтеді үш ғой үштен бір табанның ауданы дегеніміз ад көбейтілген д с ә, ғой ад көбейтілген д с биіктігі бізде с а болады да енді орындарына қояйық үштен бір а д бізде неменеге тең болады а ады, ад а дан таптық па біз а д белгілі ме әлде дан таптық қой біз ад тоғызға тең иә а д тоғызға тең д с д с белгілі ғой д с он екіге тең аш дегеніміз ес а ес а бізде тоғыз көбейтілген түбір астында үшке тең осылардың барлығын көбейтетін болсақ үш жүз жиырма төрт көбейтілген түбір астында үш деген екен иә ол бізде жауабы с болады енді осының алдындағы екінші бөліміндегі бір есеп шықпай қалған иә шықпай қалған жауабына келмей қолған ол бізде болған ол есеп бізде қандай есеп болды ол есеп ол он жетінші сеп болды он жеті деген сол он жетінші септі қайтадан көрейік Батқа қай шығарған бізде он жетінші сеп он бір жерден жй шаталасып біз просто вот он жетінші сеп мынау міне о қарайық иә біз былай істейік міне жаңағы былай істейміз сп с нүктесі мен о нүктесін қосамыз былай қарай мынаны бүйтіп қосатын болсақ мынау енді қателеу сызылып тұр да былай с нүкте деген былай қарай болу керек те мынау тоқсан градус болады мына жерде 90 тоқсан градус мынау да тоқсан градус болады енді сонда бізде былай қарай болып тұр міне дс жанама дейді дс с б ге параллель болады ол значит ол жанамаға түсірілген радиус перпендикуляр болады ол параллель түзуге тоже перпендикуляр болады енді о а дегеніміз ол радиус ал радиусымыз екі б с ға тең дейді б с дегеніміз мына мына екі нүктені қосқан міне б с енді мына б енді табуымыз керек иә б енді табу керек осыдан енді былай істейік міне бс мына теңдіктен б с ны табамыз б с бізде р бөлінген екіге тең болады б с р бөлінген екіге тең болады иә енді мынаны былай істейік мына мына жердегі міне біреу нүктені к деп қояйық та с к дегенді икс деп белгілейік ал БК дегенде игрек деп белгілейік сонда мына жерде тұрған үшбұрыш үшбұрыш бск БСК дегеніміз ол тік бұрышты үшбұрыш да олай болатын болса пипагорды жазуға болады міне жер мынау x болды мынау y болды да сонда X квадрат қосылған y квадрат тең болады гипотенузасы b с квадраты болады мына жерде сонда x квадрат қосылған y квадрат б дегеніміз бізде ер бөлінген екі ғой ер квадрат бөлінген төрт деген бір теңдеу шығады иә осындай шығады сосын кейін енді мына қорда міне bn деген қорда мен с деген қорда Са деген қорданы екі қорда қиылысса мысалы бүйткенде екі қорда қиылысатын болса енді мына жерге сызып мен бүйтіп шеңбердің ішінде мысалы екі қорда бүйтіп қиылысатын болса былай қарай мынау міне қиылысу нүктесі болса мысалы мынаның мына жағы а мына жағы мынаның б болса мына жері с мына жері д болатын болса мысалы екі қорданың қиылысқандағы кесінділердің көбейтіндері тең болады екен осындай тең болады деген бар міне а мен б ның көбейтіндісі бірінші қорданың екі кесіндісінің екінші қорданың с көбейтілген д ға тең болады екінші қорданың екі кесіндісінің көбейтінділері тең болады осыдан енді бірінші қорда бізде немене болады бірінші қорда мысалы б ен болды иә б н болды в к деген игрек қой енді мына жағы да игрекке тең ғой өйткені мынаны бүйтіп бүйтіп сызатын болсақ былай қарай бүйтіп міне мынау онда тең бүйірлі үшбұрыш болып кетеді өйткені оның радиустері тең тең бүйірлі үшбұрыштың табанына түсірілген биіктік ол әрі медианасы болады значит мына екі кесінді тең болады деңіз сонда мынау y болса мынау да y болады сонда бірінші қорданың жаңағы несі екеуінің көбейтіндісі сол y квадрат болады ал екінші қорда дегеніміз екінші қорда мынау ғой міне с дан дейін бұл екінші қорда мына жері x болатын болса x көбейтілген 2r минус x болады. Бір бөлігі оның 2-с, екінші бөлігі 2r минус x болады. Ода осы құсаған теңді өтшіп тұр. Енді осыдан жаңағы неметейік. Ә... Жақшаны аша құбат, y квадрат тең болады 2xr минус x квадрат болады енді осының орнына кеп қоямыз y квадраттың орнына кеп қоятын болсақ X квадрат y квадраттың орнына мынаны кеп қоямыз 2 xr ә, минус икс квадрат x да? квадрат тең болады R квадрат бөлінген 4 болады X квадраттар кетеді бүйтіп ә, мына жерде дердің біреу кететті. сонда 2 x тең болады ер бөлінген төрт болады да немесе бұдан икс тең болады ер бөлінген сегіз деген шығады икс тең болады ер бөлінген сегіз деген шығарып алдық иә бұл немене бізде Ер бөлінген сегіз да бізге енді кесіндінің ұзындығын тап в енді табу керек в ен в ен в ені табу керек иксті таптық а -а иксті таптық мына жақ енді игректі табу керек қой игректі табатын болсақ тағы да жаңағы үшбұрышты алайық та үш бұрыш бізде қандай қа, қа. қа, үш б с к б с к б с к үшбұрышты алдық бұл тікбұрышты үшбұрыш өйткені мына бұрыш тоқсан градус міне беткенде да так икс ті біз таптық икстің квадраты қосылған игректің квадраты тең б ның квадраты болады міне Х-тің квадрат, квадраты қосылған Y-тің квадраты B-ның квадраты болады. X квадраттың орнына қоямыз бізде R квадрат бөлінген 64 шығады, 8-тің квадраты. Мм, қосылған Y квадрат болады, иә? Y квадрат тең болады. Мм, B-сы дегеніміз бізде R бөлінген 2 қой. B-сы дегеніміз R бөлінген 2 ер бөлінген 2 квадрат дегеніміз ер квадрат бөлінген 4-ба. сонда міне жерде y квадрат тең болады. Мынау бер қара шығады. Сонда 64 астында 64 болады. 64 4-ке 16 болады. 16 ер квадрат азайтылған ер квадрат болады, тең 64-тен 15-ер квадрат Енді, қайтеміз, енді екі жағынан бірдей түбір табамыз. Егірікті оғырыққа егіріктен екі жағынан бірдей түбір табатын босақ, менеджерінде түбір астында 15 кубектілген әр ә, 64-тен түбір тапсаң 8 шығады енді бізде в н дегеніміз в дегеніміз ол ана вк ны немесе екі игрек болады ғой сонда мынаны екіге көбейтетін болсаң сегіз бен екі қысқарады астында төрт болады үстінде түбір астында он бес болады и сосын көбейтіледі ерге вот жауабы осындай болды жауабы сосын е, е болады бағана мына жерден қателесіп кеттіпіз бағаа иә балалар міне біреуден қателесіп кеткенбіз мына екі эр азайтылған икс деген бір ер деп қалғанбыз да сол жерден қателесіп кеткенбіз мына осындай балалар иә осымен аяқтайық назарларыңа рахмет сау болыңдар